Еліміздегі бірде бір бұқаралық ақпарат құралында редакция стандарты жоқ. Мемлекеттік органдардан ақпарат алу уақытын әлі де қысқарту керек. Бұл туралы Астана дөткен журналистік этика, факт-чекинг пен манипуляциялар атты дөңгілік үстелде айтылды. Оған медиа саласының басшылары мен журналистер, қоғам қайраткерлері қатысты. Басқосу Қазақстан медиа альянсы мен әділ сөз, сөз бостандығын қорғау халықаралық ұйымдарының бастамасымен ұйымдастырылды. Жиналғандар өңірлердегі бақтың жағдайына шолу жасады. Сарапшыларды аудандардағы басылымдардың мүшкіл жағдайы алаңдатып отыр. Жиын барысында медиа өкілдерінің біліктілігін арттыру, жасанды интеллектінің мүмкіндіктері, оқыту тренингтерін ұйымдастыру тетіктері талқыланады. Жиында фейктермен күресте арнайы жүйе құру ұсынылды.